ел болашағы үшін айрықша маңызды істі абыроймен атқарарымызға нық сенімменен тиісті заң жобасын парламентқа енгізіп отырмын. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев парламентке ұсынған заң жобасы конституцияға 24, басқа заңдарға 35 түзету енгізбек. Жобада президент өз өкілеттінің 35 түрін үкімет пен парламентке бөліп береді деп көрсетілген. Жарты сағаттық алғы сөзден соң парламент палаталарының біріккен отырысы президентсіз жалғасты. Осы өте маңызды заң жобасын жоғары деңгейде қабылдаймыз деп сендіруге рұқсат етіңіз. Мінберге шыққан президент әкімшілігінің жетекшісі әрі заң жобасын әзірлеген жұмыс тобының басшысы Әділбек Жақсыбековке сұрақ қойған депутаттар конституциялық реформаны қолдайтындарын айтып отырды. Я также поддерживаю данный законопроект в первом чтении и прошу коллег поддержать. Ал бір депутаттар президенттің кей өкілетін елбасшысының өзінде қалдыруды ұсынды. Елдің ішкі қауіпсіздігі мен азаматтарымыздың қауіпсіздігіндегі ішкі істер министрлігінің стратегиялық маңызына байланысты құрметті Әділбек Рыскелдіұлы, сұрағым бар. Сіздіңше ішкі істер министрін тағайындауды президенттің құзырында қалдырған жөн бе? Құрамында барлық өкілдер, оның ішінде жұмыс тобының мүшелері де бар. Келісу комиссиясында кеңесе аламыз. Екінші оқылымда шешім шығаруға болады. Заң жобасы бойынша парламенттің әр палатасы депутаттарының 3-2 дауысымен президентке үкімет мүшесін қызметінен босату туралы үндеу жасай алады. Президент осы үндеуді қанағаттандыруға міндетті ме деген сенатор Сергей Ершовтың сауалына Жақсыбеков жымия жауап қайырды. Депутаттар үкіметтің тұрақты жұмысына алаңдап отырады. Бұл нормаға жауапты әрі байқап қарайсыздар деп ойлаймын. Биыл 11 қаңтарда президент Назарбаевтың өкімімен конституциялық реформалар бойынша жұмыс тобы құрылған болатын. Билік тармақтарының өкілетін қайта бөлу мәселелері қаралған заң жобасы бір ай қоғам талқысына түскен. Мәдибек Мағамбет, Ержан Әмірхан, Азаттық ТВ.